жер сонда барса қалай қарайсыздар? Барсақ барайық. Жарайды. деді. Достары қандай жерді сұрамастан келісе кетті. Арман айтқан керемет жерге келді. Айтса айтқандай ол жер сөзбен суреттеуге сөз жетпейтін өте керемет жер екен. Жайқалып өскен гүлдер, көз жауын алатын биік таулар, сайраған әсем құстар дауысы балаларды таң-тамаша мәз-мейрам етті. Достар, шынымен де айтқандай күшті жер екен, аңғарада әсем гүлдер. Арман, неге жарағат істеген соны құстарда тақмыстыйды? Балалар әсем табиғат аясында ұзақ ойнады. Өздерімен бірге ала барған тәттілері мен сусындарының бос ыдыстары мен қалдық қоқыстарды қалай болса солай тастап, бір-бірлерін қуып, ағаш бастарына шығып, бұталарды сындырып, одан лапарка жасап, бұта басында қонақтап отырған құстарды үркітіп, орманның тыныштығын бұзып, мерекесі қашырды. Бәрі әбден ойнап, шаршап-шалдығып үй-үйлеріне тарасты. Қатты шаршаған Арман кенет өз түсінен шошып оянды. Жерге шомылып, қатты қиналып жатыр екен. Ол түсінде өздері бүлдіріп, сындырып, ластап кеткен орман туралы көрді. Әп-әдемі қоян шыр-шыр етіп, өзінің қоқыс қалдықтарын жеп қойып, ауырып, қиналып тұрғанын айтып, дәрігер Айболитке шағымданды. Балалардың бұлай шашқаны дұрыс болмады. Енді бұларды мақтап емдеу керек. Кезекте сыртқа таңдар көбейді. Шошып оянады да таңғы асын ішпестен достарына жүгіре басып болған жайды баяндайды. Достарын ертіп, өздері шашып, бүлдірген әдемі жердің қоқыс қалдықтарын жинауға жолға шықты. Достарын ертіп, өздері шашып, бүлдірген әдемі жердің қоқыс қалдықтарын жинап, өздерімен бірге ала келген үндеу қағаздарын орманның бар жеріне жарыса іліп, тынымсыз еңбектенді. Табиғатты аялау азаматтық борышың. Өз жерімізді қорғап, табиғатымызды аялай білейік, достар. Табиғатты ластама, қоқыс қалдықтарын тастама. Өздерінің кешегі істеріне ұялып, бүгінгі істеріне қуанып, уақыттың қалай өткенін де білмей қалды. Балалар үйлеріне қайтты. Арман төсегіне жантайды. Әбден шаршаған қалжырап ұйықтап кетті. Кешегі қоян қайта кірді. Бұл жолы аса қуаныштанды. Сап-сау өздері сондай бақытты, шаттана қуанып билеп жүреді. Арманға алғысын айтқандай, шырылдай, күлкілай, басын шұлғып қояды.